Қазақ әнғұмар халық. Біреу қолына домбыра алып ән сала бастаса, ойдағы, қырдағысы жиналып, сегіздегі баладан 80-дегі шалға дейін қаумалап, айтшы-айтшылап жанын жағадан келтіреді. Бара-бара сол рух сүйегіне сіңіп, құлағында қалады деген екен Сұлтан Махмұт Торайғыров. Арма ардақ тағайын, жетісу арнасында ұлттық өнерді дәріптейтін қазақ әні жобасы. Бүгінгі бағдарламамыздың қонағы әнші, күйші, шертерші Айбол Құдайбергенов. Студиямызға қош келдіңіз аға, төрлетіңіз. Сәлеміз. Ел арасында музыка археологы атанып кеткен Болат Сарыбаев ағамыз 1964 жылғы өзінің жазбасында мұражайлық және көне мұрағаттық деректерге сүйене отырып, қазақ халқының 30-ға жуық музыкалық аспап бар екенін анықтаған болатын. Яғни қазақтың өзіне ғана тән 30 аспабы бар екен. Бүгінгі әңгімеміз солардың ішіндегі ең көнесі шертерге арналмақ. Айболаға енді хабарымыздың шымылдығын әсем бір әуенмен бастасақ шертермен орындалатын. Иә, әрине. Биыл Абай атамыздың үлкен мерейтойы көзімнің қарасында болды. Бәрекелді. Абай Құнанбайұлы 1845 жылы қазіргі Шығыс Қазақстан облысы Шыңғыс тауының бөктерінде дүниеге келген. Ақын, композитор, қоғам қайраткері. Пушкин, Лермонтов сынды орыс ақындары мен шығыс шайырларын қазақша сөйлеткен шебер аудармашы. Халық арасында кеңінен танылған көзімнің қарасы, желсіз түнде жарығай, қараңғы түнде тау қалқыпсында әндердің авторы. Композитордың туындылары 1926 жылы музыкалық этнография жинағына енген. 1939 жылы Мұхтар Әуезовтің мұрындық болуымен 16 әнін нотаға түскен. Абайдың «Май түні», «Торы жорға», «Майда қоңыр», «Абай желдірмесі» атты күйлері бар. Көңілімнің санасай бүтпейді өштегі ғашықтық жарасай бүтпейді өштегі ғашықтық жарасай Қазақтың данасай, жас үлкен ағасай, бар деме сіздей бір адамдың баласай. Чалайын, жырлайын, ағазап көз майын, айтуға қалқама сөз дайын жүректің қозғайын әдептен озбайын өзі де білмеймей көп сөйліп созбайын өзі де білмеймей көп сөйліп Бәрекелді. Тамағыңызды жібіте отырмыз, сізге шайдан құйып берейік. Абай танушылар, жалпы өнер зерттеушілердің жаңағы бұл әнге деген екі бөлік пікірді айтты. Біріншісі бұл өзінің сүйікті баласына арналған әні деп. Кез келген өлең бір былай оқсаң бір мағынада, екінші рет оқсаң басқада бір мағынасы ашылып тұрады. Мүмкін содан бекен. Бірақ енді өз басым кәнгі қазақтың лирикалық әнге соған жатқызам өзімнің ойым сол. Не Абайдың «Көзімнің қарасы» деген мен жаңағы орындап берген әні тек қана елге танымал төрт шумақ, қалың шаш, кең маңдай, қыпша бел, қара көз деген сөздер бар. Сондықтан мен өзім сол мынау екінші пікірге соған тоқтаймын. Яғни лирикалық қызға арналған әнді.
Бізде енді мектепте оқыған кезде де осы көзімнің қарасының әнін қызға арналған сияқты қабылдап, солай оқитынбыз. Енді бұл екінші нұсқасына да сәл келеді. Енді ғалымдар әрбір сөзіне тоқталып, мысалы, Әбдірахман жаңа дүниеден ерте өтті, сондықтан да сол ұлына арналған жаңағы бір әкелік махаббатын білдіретін өлеңі деген пікірді де білдіріп жатады. Расымен де Абай жолын оқып отырсақ та Әбдірахманға деген ықыласы ерекше болды өзі. Ата-ана жаңағы балаларын бөліп жармаса да ішінде бір ерекше бүйрегі бұрып тұратын, өзіне ұқсататын баласы болды. Сол Әбдірахман болғандықтан ғалымдардың осындай пікір айтуы да орынды деп есептеймін. Әңгімеміздің ауан шертеріге қарай бұрсақ, Жарқын Шәкәрім ағамыздың Көне дүние күмбір атты кітабында Болат Сарбаевтың мынадай бір пікірін айтады. Шертер аспабы Семейдегі кездесетін 3-7 домбыраларға өте ұқсас болып келеді дейді. Осыған қатысты. Дұрыс. Мынау басқа да шертпелі аспаптар бізде жетіп жатыр. Бірақ негізгі осы қазақтың қолданыста осы 19-шы ғасырға дейін, 20-шы ғасырға дейін осы аспаптарды қолданып келген. Бірақ өкінішке орай 3-7 домбыраның өзі мынау Абайдың кезінде тартылған, бірақ өте сирек. Абай, Шәкәрім деген мына біздің Қазақстанның шығыс жағында ғана сақталып қалған. Олар кезінде музейге тапсырылған. Шертермен үшекті домбыраның жаңа ұқсастығы әрине бар. Себебі біріншіден шертпелі аспап болғаннан кейін, үшек болғаннан кейін және де мынау тартқан әдісі, тәсілі де жаңа шертіп те қағып та орындалады. Бірақ енді дегенмен де Болат Сарбаевтың өзі зерттеп бізге жаңа айтып дәлелдеп кеткені мына домбырадан бұрын шыққан, яғни тек қана домбыра емес, қобыздан да бұрын шыққан шертер аспабы дейді. Бұл шертерді көбінесе жаңағы мал бағып жүрген бақташылардың қолынан түспейтін аспап болып дейді. Себебі өте жеңіл, шағын ғана, ықшам. Иә, әрине біз мына көшпелі халық болғаннан кейін бізге мына үлкен-үлкен мынандай аспаптар керек емес. Оны бір жерден бір жерге апару өзі қиынға соқты. Қолымда шертер аспабы, бұның ұзындығы қобыздай болады. 60 сантиметр, 60-70 сантиметр. Және де бұның енді мына қазіргі жетілдірілген қазіргі түрі мына. Болат Сарбаевтың жаңағы айтады ғой, музыка археологы, музыка аспабының археологы, яғни мына жердің астында жатқан аспаптардың бәрін осы тауып, зерттеп, оны жаңағы жандандырып, жаңғыртып, қайта біздің қолымызға табыстаған. Жастар осы аспаптарды ары қарай дамыту сендердің қолдарыңда дейді. Менің миссиям осымен бітті, мен тауып бердім, оны қалпына келтірдім, үнін шығарып бердім, ары қарай өздерің соны жеткізесіңдер, дамытасыңдер. Енді бұл аманатты қалай алып жүрсіздер? 88 жылы менің өзімнің ұстазым Ерсайын Басағара Бақтулы деген кісі, қазір профессор консерваторияда, сол кісі әуелі факультатив ретінде шертер класын ашып көрсетіп, содан жаңағы арнайы мамандық класын ашып содан бері құралда жазды. Иә, әрине ол әдістемелік құрал болды. Енді әңгімеңізді осы жерден сәл үзе тұрсам, жалпы шертер орындаушылары, шертершілер деген кезде бір 10 саусағымыз бүгілмейді барлығы толық. Енді саусақпен санарлық өте аз адам. Неге шертершілер қазір аз? Бізге танымал дегендер өте аз. Шертер аспабында ойнайтындар, үйренетіндер, олар көбінесе прима аспабынан прима аспабында ойнап келгендер, олар қосымша шертер аспабын үйренеді консерваторияда. Болмаса жаңағы неде колледждерде. Жеке күй орындайтын шертершілер өте аз. Ең алғашқы шертер аспабын орындаған Жарқын Шәкәрім ағам. Енді көптеген шығармаларды медиатор арқылы, яғни жаңағы плектор дейді, оймақ қолға ұстап ойнайтын. Сол медиатор арқылы өтеп берген Хамзаұлы деген үлкен ағамыз. Сол кісі орындады ең алғаш осы Болат Сарбаевтың кезінде. Енді бір ән тыңдап алсақ осы жерден әңгімеңізге тұрып. Қазіргі орындайтын әнім Ата-анаға көз қуаныш. Ата-анаға көз қуаныш, алдын алған еркесі. Көкірегіне көп жұбаныш, күлденді ғой өлкесі. Еркелік кетті, ер жетті, ебетті.
оқытарсың молда мұным. Үйретерсің әрнені, медебеті бойы соны жаны тыштық көрмедім. Жасында күтті дәметті, бос күттім. Жасында күтті дәметті, бос күттім. Ата көңіл жанбаса бәр, артық өнер шақпаса. Ел танымай танып құр шәрбасында оқпаса. Үміт ғайда сол ойлан, абайлан. Үміт ғайда сол ойлан, абайлан. Сүйер олың болса сен сүй, сүйенерге жарар ол. Сүй көме жоқ құрмасын бі сүйретіліп өтер сол. Табылмас қайла ой байла, не пайда. Табылмас қайла ой байла, не пайда. Зарланарсың, ойланарсың. Не болам деп енді мен. Қорбалардан қорланарсың, Тәңірісінде сенде күн. Бәрекелді, атанаға көз қуаныш әніне қалай шықты, соның тарихына тоқталсақ. Білуімше, бұл бір естігенде жаңағы атанаға қатысты өлең сияқты сезіледі. Бірақ бұл жерден Абайдың бауырларына деген ренішін аңғаруға болады. Бірнеше жаңағы бір-екі пікір бар. Ең бірінші жаңағы бауырларына жаңа реніші, екіншісі өзінің жаңағы тұңғыш ұлы Ақылбайға деген реніші деген көрінеді дейді. Зерттеушілердің айтуы бойынша. Яғни мына жерде қалайда балаңды өсіретін болсаң, оған жаңағы өз тәрбиені дұрыстап бер, жан-жақты қара, ол балаңды жаңағы қаншама жақсылық жасасаң да, оның ар жағы не болатын? Ол балаң соны түсіне ме, түсінбей ме дегендей. Ал енді мынау Ақылбайға, екінші пікір мынау Ақылбайға неге ренші дегенде, ол тұңғыш баласы болғандықтан, Абай өзі өте ерте үйленгендіктен, тұңғыш баласы Ақылбай, ол өзінің апасының, жаңа әжесінің қолында өседі. Жаңа өне келді де осы Ақылбай болып шығады. Өзіне тартқан. Өзіне тартқан, яғни ақындық қасиеті бар, суырып салмас осы жерде Ақылбайдың ән деген бар. Ай, Ақылбай, біз матай кетіп бара жатырмыз, бір әніңді айтып берсең деп жаңағы. Сол кезде жаңағы Ақылбайдың әні деген шыққан. Отты сатираға құрылған бірнеше әндері бар екен, солардың бірі бойы болған әні. Бойы болған, сөзі жылман, кімді көрсем мен соман. Етті бастым қатты сасын, тұраға аштым жалғыжан. Өз ойым бар, тұл бойым бар, мермені жоқ пәндесіп, түзде мұрзан үйде сырдан, сөзі қалжан еркесіп. Бас құрасы, мал сұрасы, бермеген мен кетсер, адам аулап, сыпра саулап, байды жаулап жетсер. Сөз ұғарман, сөз ұғарман, сыпра жылман жел дуас. Айтты көндім, алды бердім, енді көндім өзім аз. Енді көндім өзім аз. Бәрекелді, бұрыннан қазақтың надандығына, еріншектігіне, жалқаулығына күйініп өткен
қай қара сөзін алсаңызда, қай өлеңін алсаңызда осы қазаққа ақыл айтқысы келетін жаңа қазақтың жаңа кейбір бір жағымсыз қасиеттерін сынап өтті ол кісі. Енді бойы болғанда дәл сондай өлеңдердің бірі надандықты, ездік пен жалқаулықты әшкерлейтін шығарма. Және бұл кісінің қай өлеңін алсаңызда уақыт талғамайды. Қазір 21-ші ғасырда да бұл өте маңызды мәселелердің бірі, қазірде осы дүниелер болып жатыр. Әрине, дұрыс, Абайдың кез келген әнін алсаң да осы уақыт талғамайды деген рас. Сол қазақ әлі. Аяқ жартас, сол жартас дегенде көп деген, енді көріп жатамыз өзіміздің қазіргі уақытта ішің ашиды. Небір надандықтарды көресің, небір жаңағы. Бала тәрбиесіне таптырмайтын бір құрал дейсіз ғой бұл кісінің әндері. Енді Абай атамыздың тағы бір ерекшелігі өзіндік мәнермен ерекшеленетін күйлері де бар екен. Май түні, тор жорға, майда қоңыр, Абай желдірмесі сияқты осы төрт күйі бар. Ең алғаш осы Абай атамыздың күйлерін жалпы әндерін нотаға түсіруге мұрындық болған Тарауезов ағамыз болатын. 16 ән нотаға түсірілген екен, енді осы Абай атамыздың күйіне тоқталсақ. Тор жорға деген күйді қазір көптеген қазақ біледі. Оны бұл күйдің атын білмесе де құлағында бар. Себебі қазір мынау YouTube-ты қосып басаң тор жорға деп жазсаң да тор жорға атты жаңа Абайдың күйі орындалады. Кішкентай-кішкентай қыздарын бастап бәрі би билейді. Насихатталып, халықтың құлағына жатталып қалған. Яғни мына өзі сондай әдемі ән болғандықтан көңілді, жеңіл, құлаққа жағымды. Кезінде сол 60-шы жылдары бұл да жаңа Жарқын ағамыздың еңбегі деп айтсақ та болады. Себебі осы үш шекті домбыраны насихаттау барысында соны естіп, Ғайса Саймурзин деген бір ақсақал өзінің жасына қарамастан сол Жарқын ағамызды іздеп келіп, мынау Абайдың үш күйі бар деп жаңағы таспан, үн таспанын көрсетті. Күйлерді оны нотаға түсіру керек болғандықтан Уәли Бекеновке жібереді. Менің білуімше ол қос ішекті домбырамен орындалған. Иә, қос ішекті ма, екі ішекті домбырада. Екі ішекті домбырада орындалған бұл күйлер. Соны Уәли Бекенов нотаға түсіреді. Нотаға түсіреді, бірақ қазір енді Абайдың күйі болғандықтан әртүрлі аспапта да орындала береді. Байқауымша енді Абай атамыздың әндері, жалпы күйі кез келген аспапқа келе беретін сондай бір жеңіл түрде жазылған сияқты ғой. Әрине, енді кез келген күйде ол әр аспапқа лайықтау болады. Бірақ енді өзінің табиғи үнін беру әрине қиын. Мысалы, қобыздың жаңағы кейбір үндерін домбырада келтіре алмайсың. Бірақ дегенмен де қобыздың көп деген күйлерін Сүгір Уәлиев деген атамыз о кезінде көп деген күйлерді алып қалған домбырада орындап. Қобыздан домбыраға көшірген. Иә, қобыздың күйлерін домбырада орындаған. Бәрекелді, енді әңгімемізді осы жерден тоқтатып, кейін тыңдасақ Абай атамыздың Тор жорға күйі. Келді. Енді осы Тор жорға күйінің шығу тарихына тоқталсақ. Қазіргі Алматы бұрынғы Верный қаласында Абайдың кіші баласы, Абайдың сүйікті баласы
Абдрахман? Абдрахман ауруханада жаткан кезде оны күтүш ретинде кенче баласын жиберет. Сонда базарда кенче баласы базарда жүрүп бир киши менен таанысып сол улуу жерден чыккан жана Дулат руунан чыккан Дат деген киши менен таанысатты. Сонда бул Абайдын баласы экенин сонда билип Абайга өзүнүн сый курметин жасап сыйлык жасайт да жана өзүнүн тор жоргасын тартып өтөт. Сонда осы Верный каласынан яғни мына Жетісу жерінен алған сыйлықты көріп Абай атамыз мәз боп жаңағы осы жақсы көңілге күйге, иә, көңіл күйге түсіп осы күйді шығарған екен дейді. Құрметті көрермен, тағы бір еске сала кетейін, бүгінгі бағдарламамыздың қонағы әнші, күйші, шертерші Айбол Құдайбергенов. Айбол Құдайбергенов – әнші, күйші, композитор, шертерші. 1979 жылы 10 сәуірде Алматы облысы Райымбек ауданы Нарынқол ауылында дүниеге келген. 2002 жылдан Сүйінбай атындағы Алматы облыстық филармониясындағы сазген ансамблінде жұмыс жасап келеді. Бүгінде шертер аспабына халық күйлерін, қазіргі заман композиторларының шығармаларын лайықтауға үлкен еңбек атқарып жүр. 2013 жылдан бері Тиграхаут этно-рок тобының белді мүшесі. 2019 жылы Моңғол халық партиясының құрмет медалімен марапатталған. Халықаралық және республикалық конкурстардың лауреаты, ұстаз. Бағдарламамызға келгеніңізге рахмет. Соқтықпалы, соқпақсыз жерді өстін деген Абай ақын өнерін түйсінетін, қадірлейтін ұрпағы барда сөз өнерінде, саз өнерінде, биігінде көшбасшы болып қала береді. Жүздескенше аман болыңыздар.